Қазіргі таңда мегаполисте 36 жоғары оқу орны және 95 жатақхана бар. Білім алатын студенттердің саны 255 мыңға жеткен. Ал олардың 30 мыңнан астамы жатақханада тұрады. Осыған орай жастар саясаты басқармасының мамандары білім алушылардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін университеттердің студенттер үйіне рейд жүргізді. Анықталған заң бұзушылықтар түзеліп, жаңа оқу жылына дейін студенттердің сапалы білім алуына барлық жағдай жасалады дейді жауапты мамандар. Студенттердің қазір қауіпсіздігін, олардың құқықтарын қорғау мақсатында біз өзіміз топ құрып, осы ол жерде әлеуметтік НПО-лар да бар, барлығымыз қосылып, жастар, белсенді жастар да бар, және де осы әкімдік өкілдігінен мониторингқа шығып жатырмыз.